Каспи Касса дегеніміз не? Каспи Касса – бұл төлем қабылдағаннан кейін фискалдық чектер жасайтын сервис. Каспи Кассаның артықшылықтары: фискалды деректер операторында автоматты тіркеу, жылдам сатуға арналған позициялар каталогы, фискалдық чектер заңнама талаптарына сәйкес келеді. Каспи Кассаны тек компания басшысы қоса алады. Ол үшін Каспи Pay мобильді қосымшасында Каспи Касса деп басыңыз. Шарттарымен танысыңыз. Каспи Кассаны қай сату орнына қосқыңыз келетінін таңдаңыз. Ұйымыңыздың заңды мекен-жайын көрсетіңіз. Өзіңіздің салық режиміңіздің негізінде чектерді қалай жасауды таңдаңыз. ҚҚС мен немесе ҚҚС-сыз жеке басыңызды растап, құжаттарға қол қойыңыз. Каспи Кассаны тіркеуге өтінім Мемлекеттік кірістер комитетіне жіберілді. Оны 3 күн ішінде қарайды. Каспи Pay мобильді қосымшасына сізге шешім туралы хабарлама келеді. Өтінім қаралып болғанша, төлемді қабылдау ыңғайлы болу үшін тауарлар каталогын толтырып қойсаңыз болады. Мемлекеттік кірістер комитетінде тіркелгеннен кейін сіз бірден Каспи Касса арқылы төлем қабылдай аласыз. Саудаңыз табысты болсын.